саламатсыздар ма? Пән кристалдық жүйелердің люминесценциясы. Номері 10-ші дәріс тақырыбы. Калиотали сенсиляциялық материалының люминесценциясына деформацияның әсері. Сабағымыздың бүгінгі жоспарына тоқталу керек. Бірінші қарастырылатын сұрақ экситонның еркін жүру жолының ұзындығы. Екінші қарастырылатын сұрағымыз калиотали кристалының рентгендік люминесценциясы. Қарастыратын үшінші сұрағымыз калиотали кристалындағы өздігінен қармалған экситондар люминесценциясының заңдылықтары. Өздігінен қармалған экситондардың люминесценциясының интенсивтілігі, әсер етудің эксперименттік нәтижелері, жоғары энергетикалық бөлшектерді өздігінен қармалу процестерін болжау бойынша өзекті негізгі мәселе болып табылады. Бұл жоғары жарық шығаруға қол жеткізу үшін берілген бағытта материалдардың люминесценттік қасиеттерін басқару технологиясын әзірлеуге мүмкіндік береді. Калий-йод кристалы үшін деформацияның тұрақты әсерінен өзіндік люминесценция интенсивтілігінің максималды жоғарылату әсері белгіленді. Оның табиғаты экситонның да электронды кемтік шоптың да өздігінен қармалған электронды қозумен түсіндіріледі. Калий-йод кристалында калий-хлор кристалымен салыстырғанда ішкі люминесценция интенсивтілігі 100 есе артады. Бұл кристалдар сондай ақ тұрақты тор түйіндерінде өздігінен қармалуға дейінгі экситонның еркін жүру жолының ұзындығымен ерекшеленеді. Мысалы, Лущиктің айтуы бойынша, калий-йод кристалындағы экситонның еркін жүру жолының ұзындығы 2000 аға тең, және 235 аға, ал калий-хлор кристалында 20 аға және 2 а. Мұндағы а кристалдың тор тұрақтысы. Кестеге сәйкес калий-йод кристалы үшін а тор тұрақтысы кристалдың 7.7 ангстримге, ал калий-хлор кристал үшін 6.29 ангстримге тең. Тұрақты тордың мәнін есепке ала отырып, калий-йод кристалы үшін нанометрлік масштабта әр түрлі температура кезінде экситондардың еркін жүру жол ұзындығы 14140 нанометр және 1645 нанометр, ал калий-хлор үшін 126 нанометр және 12.6 нанометр құрайды. Эксперименттер 90 келвин температурада жүргізілді. Осы жағдайларда калий-йод және калий-хлор кристалдар үшін нәтижелер керісінше болып келген. Осыған байланысты электронды қозу түрлері нақты бөлінеді. Калий-йод кристалында электронды қозу ретінде бос бір галоидты экситондар алынады. Яғни тордың екі аниондық түйінінде өздігінен қармалуы мүмкін. Және олардың сәуле шығару релаксациясының интенсивтілігі ең үлкен мәнге ие болады. Осылайша калий-йод кристалына катиондық қоспаны енгізе отырып, экситонның еркін жүру жолының ұзындығының өздігінен қармалуға дейін әсері төмен температуралы бір осты деформация кезінде ерекше жағдай жасалуы мүмкін. Эксперименттің мәні мынада. Торлардағы қоспалар арасындағы қашықтық экситондардың өздігінен қармалуға дейін еркін жүру жолының ұзындығымен сәйкес болатындай етіп таңдау керек. Яғни, қоспаның осындай концентрациясын таңдау қажет болады.
калий хлор және калий бром кристалдармен ұқсас эксперимент жүргізу мүмкін емес. Өйткені бұл кристалдарда 80 кельвин кезінде пайда болған экситондар дереу еркін жүрусіз өздігінен қармалады. Мысалы, калий хлор кристалында 80 кельвин кезінде экситондардың еркін жүру жолының ұзындығы өздігінен қармалғанға дейін екі тұрақты торды құрайды. Осыған байланысты, біз анықтаған төмен температуралар деформация жағдайында цельтилегалоидты материалдар люминесценциясының интенсивтілігі күшейту әсері тордың симметриясының төмендеуімен жұмыс істейтін өздігінен қармалған экситондардың люминесценциясына негізделген болашақта жаңа жоғары жылдамдықты сенсиляторларын іздеуге мүмкіндік береді. Бұл сілтілі галоидты материалдар стандартты және сонымен қатар аса маңызды эксперименттерде, мысалы, қараңғы материя бөлшектерінің энергиясын тіркеу сияқты, сенсиляциялық детекторлар ретінде кең ауқымды қолданумен байланысты. Сәулеленетін аннигиляция мен электронды қозудың өздігінен қармалу ықтималдығы ең алдымен зондты қоспалар әдісімен бағаланған кристалдық торда өздігінен қармалған экситонның еркін жүру жолына байланысты. Мысалы, калийод тали. Кристалдағы зондтың қоспасы еркін экситон энергиясын қоспаның люминесценциясына түрлендіруге арналған активатор болып табылады. Нәтижесінде сенсиляторлардың люминесценциясының кванттық шығуы артады. Төмен температуралы деформация арқылы калийод талий кристалдық торының симметриясының төмендеуімен өздігінен қармалу кезінде экситонның еркін жүру жолының ұзындығы өзгереді деп болжанады. Калийод талий кристалын таңдау біріншіден калийод және калийод талий кристалдарында тіркелген төмен температуралы деформация кезіндегі өздігінен қармалған экситонның люминесценция интенсивтілігінің максималды жоғарылауына негізделеді. Екіншіден, калийод кристалында экситондардың өздігінен қармалауға дейінгі еркін жолының ұзындығы 80 кельвин кезінде әлі де елеулі болып қалады. Және ол 235 аға тең. Мана айтып кеттік, бұл жүрдегі амыз, яғни тортырақтысы. Енді үшіншіден, калийод кристалындағы талий плюс иондарының концентрациясын талий плюс центрінің жұтылу жолағын тікелей жұтылу абсорбциялық әдісімен анықтауға болады. Айта кету керек, люминесценция эксетондардың өздігінен қармалу процестері және сілтілі иодидтердің деформацияланбаған кристалдарында электрондық қозудың ыдырауы кезінде нүктелік ақаулардың пайда болу жұмыстарында толық зерттелген. Төмендегі суретте рентгендік люминесценция спектрлері жоқ, яғни бірінші қисығы, және төмен температуралы бір осты деформация мәнінің өсуімен, бұл жерде қазір келесі слайдта сурет көрсетіледі, сол жүлдегі 2-ші, 3-ші, 4-ші, 5-ші, 6-ші және 7-ші қисықтар туралы айтылып отыр. Калийод талий кристалының талий концентрациясы 3 көбейтілген, оның минус 3 дәрежесі моль процент мөлшері көрсетілген. Калийод талий кристалындағы талийдің концентрациясы Evolution 300 спектрофотометрінде талий плюс кристалының центрінің жұтылу спектрін өлшеу арқылы смакула формуласы бойынша анықталды. Және де рентгендік люминесценция спектрлерін тіркеу алдында арнайы креостатта төмен температуралы
деформация әсерінде жүзеге асырылды. Реостат құрылымы 1-0-0 бағыты бойынша кристалдың деформация дәрежесін эксперименттік түрде қоюға мүмкіндік береді. Кристалдардың рентгендік люминесценция спектрін тіркеу 90 Кельвин кезінде жүзеге асырылды. Және түзетудің қажеті болған жоқ. Себебі тіркелген сәуле шолақтары монохроматордың максималды таралу аймағында және F106 фотосезімталдық аймағында болды. Иондаушы сәуле шығару көздерін таңдау кезінде РУП 120, яғни бұл жерде 3 миллиампер және 120 киловольт режимінде рентген қондырғысынан тежегіш сәулесі ең қолайлы болып шықты. Бұл қатты рентген радиациясы сипаттағыдан өзгеше кристалдық барлық қалыңдығына өтеді. Сонымен қатар 2 мен 6 электрон вольт арасындағы спектрінің интервалында кристалдың оптикалық мөлдірлігін нашарлататын құрылымдық ақауларды тудырмайды. Басқаша айтқанда, радиациялық ақаулар мен сәулелену спектрлерінің реабсорбциясы алынып тасталады. Сонымен қатар, калий-йод ең интенсивті жұтылу жолағы F-центрлер тіркелетін сәулелену спектрінің шегінен тыс орналасқан. Калий-йод талий кристалының рентгендік люминесценттік спектрінде деформация болмаған кезде талий плюс центрлерінің 2,185 электрон вольт максимум мен люминесценциясының жалғыз жолағы тіркелген. Айта кету керек, максимумы 4,155 электрон вольт және 3,13 электрон вольт кезіндегі өздігінен қармалған экситондардың люминесценциясы жоқ. Деформация дәрежесінің өсуіне байланысты, өздігінен қармалған экситонның люминесценциясының айқын көрінісі 4-ші қисықта көрсетілген және одан кейінгі басым өсуі 2, 3, 4, 5, 6 және 7 қисықтарында пайда болады. Ол айтып отырғанымыз, мына слайдқа назар аударып қарайтын болсаңыздар, осы суретте көрсетіліп тұр. Бұл сурет 90 келген кезіндегі калий-йод талий кристалының рентгендік люминесценциясының спектрлері. Бұл жердегі міне сіздерге әр спектрді жанында цифрлармен көрсетілген. Олар бізде бірінші деформацияға дейінгі 2,7,1,0,0 бағыт бойынша брюстік деформация кезіндегі қисық сызығымыз. Екінші спектріміз ол 0,5% кезіндегі. Үшінші қисығымыз 1% кезіндегі 4-2%, 5-3%, 6-7%, 7-5%-ті көрсетіп тұр. Және де жанына назар аударып қарайтын болсаңыздар, бұл жерде бізде кіріктірілген сурет тұр. Ал бұл кіріктірілген суретте италидің EP-ға қатынасы ол жаңағы эпсилонға жаңағы пропорционал болып тұр. Және эремыздың F-ге, эпсилонға да тура пропорционал болған көріп тұрмыз. Бұл жағдайда талий плюс жарқылының интенсивтілігі үнемі төмендейді. Талий плюс центрлерінің люминесценция интенсивтілігі төмен температуралы деформация дәрежесіне байланысты өздігінен қармалған экситонның P-люминесценциясының интенсивтілігіне қатынасы жаңағы суреттегі кіріктірілген суретте көрсетіліп тұр. Сәуле шығару жолақтарының ара қатынасы, италидің EP-ға қатынасы, ол жаңағы эпсилонымыз сызықты деформацияның 2%-на дейін, яғни суретте А нүктесіне дейін сызықты түрде кеми бастайды. Содан кейін кему көлбеуімен бойы жалғасады. А нүктесі
суреттің төрт қисығымен көрсетілген, төртінші қисығымен көрсетілген өздігінен қармалған исетонның ішкі люминесценциясының интенсивтілігінің өсуін сипаттайды. Егер талий жарығының люминесценция интенсивтілігінің ең үлкен мәні эксетонның еркін жүру жолының ұзындығы 235 А-ға сәйкес болғанда қол жеткізіледі. Суреттегі қосымшада ұсынылған деформация дәрежесінің өсуімен эксетонның еркін жүру жолының ұзындығын тиісінше қысқартуды бағалауға болады. Деформациямыз 2% кезінде алынған А нүктесіндегі италийдің эпиға қатынасының арақатынас мәні калийод талий кристалындағы талий иондарының арақашықтығы, яғни 20 А өздігінен қармалған эксетондардың еркін жүру жолының ұзындығымен, яғни 20-27 А аралығында салыстырмалы екенін сипаттайды. Деформация 2% кезінде және талий жарқылынан жоғары тұрақты тор түйіндерінде өздігінен қармалған эксетон, яғни п-люминесценциясы тіркелді. Бұл калийод талий кристалындағы салыстырмалы деформация деңгейінің жоғарылауымен эксетонның еркін жүру жолының ұзындығы талий иондарының арасындағы қашықтан аз болады дегенді білдіреді. А нүктесінің оң жағында көрсетілгендей, яғни кіріктірілген суретте, R нөліміз 27 мен 5,135 А аралығында шектерде сәйкесінше эксетонның еркін жүру жолының ұзындығының деформациясы, яғни 2 мен 5%-ден үлкен және тең болатын дәрежесіне қатысты бағаланады. Нәтижесінде калийод талий кристалында деформацияның 5% болуымен салыстырғанда еркін жүру жолының ұзындығы 70 есе қысқарады. Осылай жаңа біздегі мына көрсетіліп тұрған тәуелділікті талдау мына заңдылығына алып келеді. Бұл калийод талий кристалы үшін 2% деформация кезіндегі талий арақашықтығы мен эксетонның еркін жүру жолының ұзындығының сәйкес келуін білдіреді. Бұл эксперименттік нәтижелер салыстырмалы деформация дәрежесінің күрт өсуімен эксетонның еркін жүру жолының ұзындығының қысқаруына байланысты. Олардың сәуле шығару аннигиляциясымен тұрақты торлар түйіндерінде 90 Кельвин температурада өздігінен қармалу ықтималдығы күрт арта түсетіндігін көрсетеді. Концентрациясы шамамен 1 моль% болғанда талий мөлшері өте аз болады. Өйткені қоспалардың концентрациясының ұлғаюымен сығымдау ынталандырылған әсерлер көлемі бойынша азаяды. Бұл дегеніміз, талий концентрациясының осы аймағында деформацияланған және деформацияланбаған және кристалдар арасындағы айырмашылықты жойып, талий плюс жарқырауының тиімділігі бірдей болатынын білдіреді. Басқаша айтқанда, талийдің концентрациясы соншалықты үлкен, эксетондардың өздігінен қармалуға дейінгі еркін жүру жолының ұзындығының қысқаруына қарамастан, эксетон талийға жетеді. Осылайша эксетонның еркін жүру жолының ұзындығының өздігінен қармалуға дейінгі бір өстіп төмен температуралық деформациясының әсері эксперименталды түрде көрсетіледі. Мысал ретінде калийод талий кристалын қолдана отырып, сығылу дәрежесінің жоғарылауымен талий плюс сәуленуінің интенсивтілігі өздігінен қармалған эксетонның интенсивтілігіне қайта бөлінетіні анықталды. Эксетонның еркін жүру жолының ұзындығын өздігінен қармалғанға дейін едәуір қысқарту есебінен тұрақты торда аннигиляциялау. Оптикалық қасиеттері бойынша сілтілік алоидты материалдар электронды қозудың әртүрлі аннигиляциялық процестерін әсіресе тор симметриясының төмендеуі кезінде зерттеу үшін ерекше жағдайлар жасалады. Натрий хлор қосылыстарындағы аса жоғары қысым кезінде классикалық заңдылықтарға бағынбайтын стехиометриялық құбылыстар табылды. Электронды қозудың релаксациялық процестері қоршаған бөлшектердің симметриясына
сезімтал, сондықтан эксперименталды түрде сілтілігалоидты материалдардың электронды қозудың релаксациясын толық зерттеу үшін ерекше жағдайлар жасауға болады. Калий-йод-талий кристалындағы өзігінен қармалған экситондардың люминесценциясымен байланысты люминесценцияның келесі заңдылықтарын белгілеуге мүмкіндік береді. Бірінші, калий-йод-талий кристалында рентгендік люминесценция спектрлерін тіркеу бойынша төмен температуралы бір осьті деформация кезіндегі экситонның еркін жүру жолының ұзындығының өзігінен қармалуға дейінгі әсері анықталды. Екіншіден, төмен температуралы деформация дәрежесіне байланысты талийдің және өздігінен қармалған экситонның жарқырау интенсивтілігінің арақатынасын талдау калий-йод-талий кристалында еркін жүру жолының ұзындығын көрсетеді. Экситонның өздігінен қармалуға дейін жүретін жолы деформация кезіндегі талияралық қашықтыққа, яғни сәйкес келеді ол 20-27 ан аралығында. Ал сығылу коэффициентінің жоғарылауымен біздің жағы эпсилонымыз 2-5%-тен үлкен немесе тең. Ол 27 жағы 5-35 аралығындағы аға дейін төмендейді. Бүгінгі дәрісіміз бойынша бақылауға арналған сұрақтарға тоқталайық. Бірінші, экситон дегеніміз не? Экситон мен электронды кемтік жұбының айырмашылығы неде? Екінші, экситонның еркін жүру жолының ұзындығы дегеніміз не? Үшінші, не үшін калий-йод-талий кристалы таңдалды? Төртіншіден, калий-йод-талий кристалының талий қандай концентрациямен алынған? Және де бесінші, смакула формуласы арқылы нені анықтаймыз? Дәріс бойынша пайдаланылған әдебиеттер мына сайтта көрсетілген. Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Жақсы сау болып тұрыңыздар.